Неге? Домбыраның Сүймеді. Видеоға түсірші. Несін шешіп берейін? Видеоға түсірші. Тонын шешіп бер. Біз бұл жерде бәріміз өзіміз, бәрі творческий, Иә. біздің класстарының бір. Бағана мен айтып отырмын, Сәкеңмен екі Сәкең келсін. Мынау кім? Ереке. Әсия келсін. Мұқағалидың туған күнінде бәрі талап. Бұқарының туған күнінде бір күнде туылмайды. Ана мынау адам. Мына кітап қояйын, а? Отырсын осындай. Әнмен, сырға, жырға Иә, иә, иә. толы болып. Екі домбыра бар екен ғой. Саламқаш. Мынау Не сен домбыра? Үйіме де бір біреу келіп алсын. А менде келмеді, жаман. Қобыз дегендей. Мен жаңа қобыз алып келмедім бе? Қобыз бар, бұнда өмір бар еді менде. Жетіген тартып. Ана. Мен пианино тартады дедім, Отырсын. Жаным. Бәске айта беріңіз, мен просто шатып барамын. Абай. Әйтпесе Назира бағана ән айтып отыр, маған бүйтіп қарап, көзінен фтук, фтук жас айтайын деп отыр әшейін. Қыздарымыз солай ғой, жандар. Сосын бүйтіп. Сен ақырындап, мен даусым қатты Иә, шықпайды. Иә. Есіңде ме, көктем еді, көктеп еді бүршіктері талдың да, қызыл гүлді. Ұмытып қалдым. Есіңде ме, көктем еді, көктеп еді бүршіктері талдың да, қызыл гүлдер қаптап еді шалғында, құшағыңды қызыл гүлге толтырып, сен тұрып ең алдымда. Құстар сайрап шыға алмастан құмардан, төбемізден аспан төніп жыларман. Қыз боп алғаш бозбаладан гүл алған сәтім үшін өлердей боп ұялғам. Ал сен болсаң гүлдің өбіп бетінен, ал сен болсаң адам, ал сен болсаң гүлдің өбіп бетінен, адамдайын айырылған есінен. Мені қайың тасасына қалдырып, жалаң аяқ жаңбыр кешіп кетіп ең. Қалқасында қайыңның, құшағында күдіктің, жылап тұрдым. Бұлттан шықты күліп күн. Мен кім едім, дәл сол сәтте ұмыттым. Жаңбыр менен қызды қатар сүйетін жынды ақынның жарты беттік жыр екен, оны қайдан біліппін? Бүгін тағы төкті жаңбыр, тереземді жасырды. Жаңа көктем сол көктемді жасырды. Терезенің алдындағы жырларым жыртылды да шашылды. Кіммін өзі? Бар жоғы адаммын. Жаңбыр болып жуа алмайтын жаныңды, жаңбыр болып сүйе алмайтын шашың. Ұмытып қалыппын, көп болды оқымағалы. Авторы кім ол, авторы? Назира Бердалы. Назира Бердалына. Ой.